Сәлем, құрметті YouTube көрермен. Бүгінгі видеода біз моншақ әсіп дайындаймыз. Әсіп жаңа сойылған малдың іш майын, бүйрек, тағы басқа жұмсақ еттерін қарына немесе бүйенге салып пісіретін ұлттық тағам. Көп жағдайда жаңа сойылған қойдың жүрек, өкпе, бауыр майларынан жасалынады және қойдың ішегі немесе сиырдың ішегін қолданылады. Ал мен бұл видеода сіздермен өзімнің әжемнің авторлық рецептімен бөлісемін. Қазір соғымның науқаны, сондықтан жылқының ішегі қаз айналдыруға арналған және жылқының өкпе, бауыр майларынан біз бүгін әсіп жасаймыз. Ал енді әжемнің авторлық өте дәмді, керемет, оңай жасалынатын әсібін видеоның соңына дейін көріп, үйреніп алыңыз. Лайк, комментарий басуды ұмытпаңыз. Түсінбеген жерлеріңізді комментарийға жазсаңыз, мен сізге әлбетте жауап қайтарамын. Подписаться терезесін басып, парақшама тіркеліп алыңыз. Ең алдымен барлығын жуып алдық. Ішегімізді ішін сыртын айналдырып, аударып, 2-3 қайтара шайып жуып аламыз. Видеодағыдай барлық керек заттарымыздың барлығын жуып, шайып аламыз. Ал көк пиязды біз өзіңіздің қалауыңызша қосқыңыз келсе қосасыз, қосқыңыз келмесе қоспай-ақ қойсаңыз болады. Ендігі кезекте ет тартқыштан өткізу үшін барлығын турап аламыз. Сіздер үшін салмағын өлшедім. Салмағы барлығы 2 килограммды құрады. 2 килограмм өкпе бауыр майларға 1 килограмм пияз қостық. 1 пияла, яғни 200 грамм күріш, 1 ас қасық тұз, жарты шай қасық бұрыш, жарты шай қасық зира, 1 ас қасық ұн және 300 грамм салқын су қостық. 3 дана сарымсақ қосып, пияз еттерімізді ет тартқыштан өткізіп алдық.
Байқасаңыздар, біз басында жуып алған көк пиязымызды бұның барлығына қоспаймын. Мен өз қалауым бойынша жартысын пиязбен, жартысын пиязсыз жасайтын болып шештім. Араластырып болған соң тұзын, дәмін барлығын бір тексеріп, ішегімізді дайындаймыз. Ішегіміздің бір жағын жіппен бекітіп, екінші жағына аузы кең баклажка кигіземіз. Әсіп жасаудағы әсіптің ең басты құпиясы, яғни ол сочный, мощный болып пісу үшін әсіп қою болмау керек. Дәл мына видеодағыдай баклажка құйған кезде өздігінен ішекке сырғып түсу керек. Ол тығыз болып, оны ішекке қарай бүйтіп итерудің қажеті жоқ. Және ішектің ішінде тығыз құйылмау керек. Бос болып тұрса, ол піскен кезде күріші ісініп, ішектері жарылып кетеді. Сондықтан бостау қылып байлаймыз. Негізі осылай екі шетін екі байлап қойсақ қана жеткілікті. Бұл ұзын әсіп болады, ол піскен кезде оны қазы сияқты кесуге болады. Ал біз бұл жерде моншақ әсіп дайындаймыз. Моншақ әсіп дайындалғандықтан біз өзіміздің қалауымызша ұзын немесе қысқа-қысқа қылып орталарынан тағы да байлап шығамыз. Орталарын осылай қатты қысып байлай беру керек. Себебі пісіп болған кезде, орталарын кескен кезде тесіктері үлкен емес, майда-майда болып шығады.
толық үйреніп алсын деген мақсатта жасалу процесінің барлығын көрсетіп жатырмын. Жарты бөлігіне көк пиязбен жасадық, ол өте дәмді болады. Және де көк пияз қосылмаған әсіпті тоңазытқышта 1 айдай сақтауға болады, піспеген әсіпті. Ал көк пияз араластырған кезде оны тоңазытқышта сақтамай, сол уақытта пісіріп жеу керек. Дайын болған әсіптеріміз осы біршама болды. Үй жағдайында болғандықтан 7-8 порциядай десек болады. Бір адамға 4-5 данадан тиеді. Әсіп өте тойымды және дәмді тағам түріне жатады. Дайын болған әсібімізді пісіру процесі. Әсіпті пісіру 2 түрлі жолмен пісіруге болады. Біреуін су құйып сорпамен, ал екіншісін манта варкаға қойып бумен пісіреміз. Сонымен біз видеода әсіпті қалай дайындау керек екенін толық үйрендік. Әсіптің пісіруде 2 түрлі жолы бар. Бумен және сорпаға, және де 2 түрлі формасы бар. Ол бірінші қазы сияқты, яғни ішектің 2 жағынан байлайсыз, болды, тегіз қазы сияқты әсіп шығады. Оны піскен кезде қазы сияқты домалақ, колечко қылып кесеміз. Ал екінші түрі осы моншақ әсіп, оны видеодағыдай әсібіміз пісті, орталарынан барлығынан байлап шықсақ, моншақ әсіп болып қазы айналдыратын жылқының ішегі болғандықтан, ішек қатты, сондықтан тек ішіндегі жұмсақ етін ғана жейміз. Ал егер сіз қойдың ішегінен немесе сиырдың жұқа ішегінен дайындаған болсаңыз, сыртымен бірге жей беруге болады. Бисмилла.
Күшті. Tatlı ekan. O'qitdi.